Өмірдің өзі 90% өтіріктен тұрады депсіз. Үлкен өтірікті көп айтасыз ба? Өтірік айтпайтын кез болмайды. Бірақ оның ұсағы бар, ірісі бар. Иә, әңгіме өтіріктің пайызында ғана. Иә. Сіз 90% өтірік айтасыз ба, 10% өтірік айтасыз ба? Мысалы, бала келіп сізден сұрайды, мен қаяқтан шықтым дейді. Сіз айтасыз, мен келе жатыр едім, қабақшаның астынан тауып алдым дейсіз, мысалы. Ол өтірік қой енді. Өтірік. Оны айтуыңыз керек. Сіз шындық айтасыз бұл жерде, өтірікті айтпайсыз. Ол өтірік, қасиетті өтірік. Мысалы, бір адам ауырып жатыр, мысалы. Соған ертең өлесін деп айтасыз ба? Айтпайсыз. Ол өтірік. Сондықтан бұл жерде өтірік айтасыз. Ал егер болмаса, мысалы, мен жаңа ғылыми жоба жасасам, бірдеме қыламын, бюрократ деген асқар көп. Мен мысалы, қазір деген менің тілегім былай, менің өмірім. Отчет сөзден бастаймын. Бұрын отчетты 3 жылда бір-ақ жазатынбыз. Қазір ай сайын жазамыз. Бір отчет біткенше екінші отчет басталады. Екінші біткенше үшінші отчет басталады. Ол отчеттардың жартысы өтірік. Өтірік айтпас қамал жоқ. Өйткені теоремадан күнде шықпайды ғой. Теорема айында да шықпайды. Теорема жылында да шықпайды. 10 жылда бір теорема шықсаңыз, соған қуануыңыз керек қой. Бірақ біздің бюрократтар соған әкеліп қойған. Тіліңмен өтірік айтуға. Ол кезде өтірік айтасың, амал жоқ. Ал ғылымда мен өтірік айтпаймын. Айтпайсыз. Айтпаймын. Студентті қалсам өтірік айтпаймын. Ал бюрократтарға келгенде өтірік айтамын.